Бүгін үкімет отырысының күн тәртібінде алдағы жылу беру маусымына дайындық жайымен ел азаматтарын тұрақты жұмыспен қамту шаралары талқыланып, тиісті тапсырмалар берілді. Біздің облысқа тиесілі қандай жаңалықтар бар екен, тілшіміз тарқатсын. Күндер өтіп, айлар жылжып, ертең ақ күз мезгілі есік қағады. Тұрғындар дірде қағып тоңбас үшін қыстың қамын жаз ойлау маңызды. Көңілдемдерлік дерек жылу беру маусымына дайындыққа үкімет барынша қолдау көрсетіп сұратылған қаржы бөлінуде. Жобаларды іске асыруға біздің сұраған қаражаттарымыз негізінен берілді, бөлінді. Қазір жобалар басталуда. Оның ішіндегі жылу жүйелерін жаңғыртуға республикалық бюджеттен биылғы жылы 6 миллиард 200 миллион теңге, және Қызылорда жылу электр орталығы оңтүстік қазандығының Бон Энерджи маркалы 3 буу қазандығын жаңғыртуға үкімет резервінен 2 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражаттар біздің өңір үшін өте маңызды. Одан бөлек бізде қазіргі мына салып жатқан Қызылордадағы жылу электр орталығын газдандыруға үкімет резервінен 15 миллиардқа жуық қаражат бөлінді. Өте үлкен қаражат. Жалпы өңірді газбен қамтамасыз етуге осы жақында ғана үкімет резервінен 24 миллиардтың үстінде қаражат бөлінді. Қаржының алдыңғы легі келіп түсті. Сондықтан 1 қыркүйекке дейін жылу энергетика саласындағы жұмыстар жылдам жүруі тиіс. Нысандардың дайындық паспорттары алынуы керек. Шешілмеген мәселе түйінді тұстар бар ма деген әкімнің сұрағына барлық аудан әкімдері мен басқарма басшылары бірауыздан мәселе жоқ деп жауап берді. Аймақ басшысы алдағы жылу беру маусымында ешқандай мәселе туындамауы тиіс екенін қатаң ескертті. Үкімет отырысында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Қызылорда облысы халықты тұрақты жұмысқа орналастыру бойынша республикада үздік үштікке енгенін атап өтті. Әрине, бұл көрсеткішке тоқмейілсуге болмайды. Халықтың тұрақты жұмыспен қамтылуы әкімдердің жұмысына нақты баға беретін басты көрсеткіш. Қала және аудан әкімдері бұл мәселеге жауапкершілікпен қарап, тұрғындардың уақытша емес тұрақты жұмыспен қамтылуын қадағалаңыздар. Өңірлік картадағы көрсеткіштер белгіленген мерзімде орындалуы тиіс, деді Нұрлыбек Мәшбекұлы. Өңірлік жұмыспен қамту жол картасы шеңберінде жоспарланған барлық жобалардағы жұмыс орындары 100%-ға орындалуы тиіс. Жалған жұмысқа орналастыру фактілеріне жол берілмеу керек. Ондай да болады өкінішке орай кейде. Өз-өзімізді алдамай-ақ қояйық, әріптестер. Мемлекеттің әрбір теңгесін қадағалап, тұрақты бақылауда ұстаңыздар. Айнұр Тоңшпаева, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.